Хей, сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Бейбарыс. Достар, бүгін біз екі посылка ашатын боламыз. Ендеше біз бастаймыз. Достар, мен бұл посылкаларды бір ай бұрын бердім. Маған 30 күнде келді. Біле, 30 күнде келді. Достар, енді кішкентайынан бастап ашайық. Міне, өзім қолымнан жасаған пышағым. Осыны ашайық енді. Хә, достар, білдім. Бұл мен алдыңғы айда берген заказым. Бұл маска. Черептің маскасы. Көрсететін боламын сіздерге. Мынаны алып отырайын. Міне, достар, сіздерге көрініп тұр деген ойдамын. Міне, осындай маска. Бұны мен шамамен 300 теңгенің бағасында алдым. Енді келесі посылкаға көшейік. Мыналар керек емес. Достар, бұл бізде қазір мына жағынан ашайық. Бұл посылка қазір, бұл не екен, достар, ашып көрейік. Бұл қазір бізде, ха, достар, бұл бізде штатив. Штативке заказ берген болатын. Бұл шамамен 600-700 теңгенің шамасындағы штатив. Міне, мына креплениесі. Мынау главный. Мусорларды алып тастаймыз. Керек емес. Міне, достар, керемет штатив. Ана айналдырып, креплениесін орнатайын. Міне, достар, бұның ең қызығы, міне, 360 градусқа айналады. Және де аяқтары бүйтіп майысады. Любой положениеде қоя берсеңіздер болады. Міне, осылай видео түсіруге болады. Мен келесі алдағы уақытта осы штативпен түсіретін боламын. Өте керемет, жақсы, жақсы оралыпты. Былай жақсы. Бұл маған 31 күнде келді. Қазір сіздерге көрсетейін мына шеттен. Бұл бізде салмағы 0,065 граммға теңепті. Бағасы 1,7 центке бағалапты. Өте жақсы қапталған, мынандай шытырлайтын пакеттермен қаптаған. Ал мынау матасы өте жақсы, былай матасы осы жақсы. Міне, достар, бізге осындай бүгін екі посылка келді. Енді ұнаса, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Келесі посылка ашуда кездескенше, аман сау болыңыздар, достар.